алғашқы идея мені Салматты өткен бір жарысқа шақырып, сол жарыста мен осы Қайрат Ахметов, Қуат Хамитті көріп, сол кезде жаңа жігіттер осы бір клуб ашсақ, жігіттерін басы біріктірсек деген өздерінің идеясын айтты. Ол кезде мен ешқандай ойым болған жоқ, бірақ жаңа жігіттердің жаңа маған жекпе-жегін бұрыннан өзіме жаныма жақын еді. UFC-дің бойларын, оның алды жаңағы барлығы айтады, жаңа Мұхаммед Али, Тайсондардың бойларын көріп. Кәсіби профессиональный спорт негізі көп адамға жақсы ұнайды деп ойлаймын, ер азаматқа. Содан сол жігіттермен сөйлесіп жүріп, сол жігіттердің идеясын іске аспағаннан кейін осы идеяны мен ары қарай бастайтын кезде мен енді білдім, үлкен жұмыс екенін. Кез келген жұмысты алғаннан кейін оны жақсы қолға алып, үлкен қаражат керек, уақыт керек екенін бәрін түсініп отырып бастап кеттік. Үлкен қаражат құйылды. Барлық былайша айтқанда сол кезде келген жігіттерге өте жақсы жағдайлар жасалынды. Соның арқасында біз 4 жылда кәдімгідей тамадада танымал сондай бір клубтардың қатарына қосылдық. Бойцовский клуб Алашбайт болып басталды, бірақ жарыс ұйымдастырған адамдар да промоушн дейді. Сол себептен Алашбайт промоутерский лига және Бойцовский клуб. Сейчас как? Карьера. Да, вот сейчас 12-го, да? Какой? И вот в конце лета был бой, сейчас 12 декабря будет бой. За это сейчас. Ну, бой сейчас, да? В шоке будет, кстати, Open FC. Open FC? Да. И Алаш Прайд совместно. Алаш Прайд деген сөз ең бірінші мағынасы Алаш қазақтың атын әлемге таныту мақсатында қойылды. Прайд деген сөзді біз сол кезде әлемдегі ең бірінші промоушн Японияда Прайд болғаннан кейін біздің осы Алаш Прайдтағы жігіттердің ұсынысы болды. Прайд болайық, болашақта әлемге танымал болайық, Прайд деген сөзді қазірдің өзінде бәрі жерде таниды деп сол сөзге Алаш деген қазақтың жаңа атын жалғастырып Алаш Прайд деп қойылды. Енді оның екінші мағынасы да болды, Алаштың арыстандары деген. Прайд деген жаңа арыстандардың жанұясы деп есептелінеді. Ал негізгі қойылған мақсаты сол ата-бабамыз армандап кеткен жаңа Алаштың атын әлемге таныту болса жекпе-жек өнері арқылы. Басқа спорттарға қарағанда бұл жерде кішкене правилалар өте жесткий деп айтуға болады. Бұл жерде қандай жарақаттар алуы мүмкін, енді үлкен қан болып жатады, талып қалып жатады. Былайша айтқанда ауыр спорт, оның психологиялық жағынан ауырасы өте ауыр бұл спортта. Менің ойымша жанкүйерлер қазір Шавкат Рахмоновқа береді, Артем Резниковқа береді, Евгений Егенбердиевқа беретін шығар деп ойлаймын да жанкүйерлер. Ал маған өзіме қаршыға Дауытбек қазір жақсы келе жатыр. Осы скоро шығады ғой. Шығады. Егенбердиевті мен бәрібір үлкен нәтиже күтем. Өте 93 килограмм деген жақсы салмақ. Бойлардың бәрі зрелищный. И бұл жерде ең мықты топ бой болып тұрған бұл Артем Резников болып бәрі айналып келген кезде Артем ой деп тұрып тұр қазіргі уақытта. Алаш Прайд, я думаю, ему был только максимум год. То есть я один из первоначальных бойцов этого клуба. И вот в 2012 году я пришел, и в 2022 году будет ровно 10 лет, как его там клубе. Я начал карьеру, начал с самых низов именно в этом клубе. И дай бог, я добьюсь самых верхов. И я всегда буду благодарен клубу Алаш Прайд то, что я являюсь бойцом. И то, что он мне дал толчок в моей карьере. Қырғыз, Өзбекстан мемлекеттері жақын болғаннан кейін біз көбінесе сол қырғыз спортшыларында өте қазір мықты физика жағынан жалпы спортшылар өте көбейіп кетті Қырғызстанда. Қазір Өзбекстанда қаттанып жатыр. Шама жетсе Кавказ елдерінен шақырамыз. Кавказда күрес өте қаттыданып кеткен. Жалпы ол жақтың бойцовский клубтарда қазір Ахмар, Горец, Эглс деген мысалы Хабибтің командасы болсын,
кәдімгідей әлемдік аренада жүрген мықты командалар болғаннан кейін бізде ол жақтың тәжірибе алмасуға өзімізді тексеруге дегенде шақырып сол спортшылармен көбінесе күш сынасамыз. Әлі күнге дейін түсінбейтін сұрақтар көп қойылады. Пайда жоқ болса не үшін жұмыс істеп жатсыңдар? Постоянно спонсор іздейсіздер, қанша мынау расход кететін болса, онда ол не үшін, кімге керек деген сұрақтар қойылады. Енді орынды сұрақ. Былайша айтқанда екінің бірінің қолынан келетін жұмыс емес. Себебі қанша уақыт пен қаражатты құртып, оны жақсы көру керек деп мен өзім ойлаймын. Өзім спортшы ретінде одан кейін осы залда жаңағыдай жарыстарға алыс елде жерде жүрген кезде бүткіл елдің намысы тұрған жерде жігіттердің қандай қиыншылықтан өткенін көрген кезде ол жерде сен ақшаны или контрактты ойламайсың. Спортшы мен жаңағы тренер промоушеннің ойы бір жерден түйіскен кезде жеңіске жетеді. Екі жақтың ойы екі жаққа бөлінген кезде ол жерде результат жоғалады. Оны бізге дейін де бізден кейін де қазіргі уақытта да ол дәлелденген дүние. Себебі болды спортшылар мықты деңгейге жетіп одан кейін кетіп спад болған жағдайлар болды. Бірақ көп жерлерде қазір контрактымен жұмыстар істелінеді. Контракты болған жерде ешқандай артық сөз болмайды. Бір онда ол таза коммерциялық қарым қатынасқа көшесің ол жерде. Бастаған кезде сенімді түрде бірдеңке айту өте қиын болды. Ол кезде жекпе-жек тамады бойынша бұндай үлкен деңгейде дамымаған еді ол кезде. Бірақ жігіттердің көзінде жауаптылықты көріп, олардың құлшынысына қарап, біздің бастаған өте үлкен қарқымен басталғаннан кейін менде сенім пайда болды. Себебі жігіттердің өздері айтатын, бұйтса еңбегіңізді ақтаймыз, ойламаңыз, біз бекерден бекер жүрген жоқпыз. Біздің арманымыз, мақсатымыз UFC-ға да барамыз, басқа организацияларға да шығамыз, белбеуді де аламыз. Сіз бізге сенсеңіз, біз еңбек етеміз. Қаражатты бірінші өзіміздің ақшамызбен бастадық, өзіміздің ақшамызбен ұйымдастырдық. Бірақ осы уақыт арасында біз әрқашан жаңағыдай спонсор іздеу жұмысын жалғастырып отырамыз. Енді бізге әкімшіліктен қазіргі уақытта оның бәрі былайша айтқанда жылдап келетін жаңағы былайша айтқанда еңбек. Ол еңбегіңді бағалап көзбен көргеннен кейін қолдаулар бізде болып жатады. Қонақ үй бизнес отель Алматы, Талғат Тілешев деген мысалы. Одан кейін Алматы қаласы әкімшілігінен жаңағы спорттық сарайлар тегін беріліп жатады. Былай айтқанда 10 миллионмен қазіргі уақытта өтіп жатқан жарыстарымыз 30 миллионның арасында мысалы да. Бұрын өткізген жарыстарымыз мысалы егер доллармен айтса 250 мың долларға дейін кеткен жарыстар болады. Сол себепті жарыс жаңағы спортшылардың бәрі қаражат болғанда үлкен қылып өткізеді. Соперник жайлы айтатын болсам, соперник өте мықты. Артур Малахасян деген. Что могу сказать? Пожелаю удачи, хорошего боя. Соперник больше работает в стойке. Думаю, что мы покажем зрелищный, хороший бой. Ожидайте, болейте за нас. Казахстан, Алга. Қазір бірінші орында мен үшін осы Ахматтың белбеуін алса. Себебі One FC-дің белбеуін алды алғаш қойтын жігітті. Енді Ахматтың белбеуін алса, одан кейін өзі сол Американың промоушені қалады ары қарай. Қазір Алашбайды жігіттері біздің Таразда Дахан деген тренер, Гладиатор Тараз, Алимжан, Тұран FC, Алашбай Чимкен, Түркістанда
Аханов Мұрат, Алашбай Түркістан. Қазір Дәурен деген Семейдің жігіті бар. Жекпе-жек федерациясы президент. Ол да Алашбай Семейге бастап жүріп жатыр. Одан кейін Талдықорғанда қазір Панкратионның президенті Женя деген жігіт бар. Баронин деген Панкратионның президенті. Ол да Алашбай Талдықорғанда ниеттеніп, ол да айтып жұмыстар атқарып, бір шеттен бізге қол қабыс болып жүрген жігіттер. Бәрі 10 жылдың бәрі осы спортқа көп кетіп қалды. Алашбайдықтар. Жарыс бітеді, келе жарысқа дайындаламыз. Өзіміздің жарыстың арасында сырттағы жарыстар бар, спортшылар келеді, кездесулері осы, журналистермен кездесу, сұхбаттары бар болмаса, әр спортшылар бәрімен кездесіп жатамыз, кезек-кезек келеді, бәрінің ой, пікірін білу, бәрінің қалған мақсаты дегендей. Былайша айтқанда, күнде осы спорттан басқа жұмысқа кейде бұрылуға уақыт болмай қалады. Себебі үйде ұйықтап жатсақ та, тұрсақ та, ары қарай қалай жұмыс істейміз. Тағы да ақша керек, тағы да қаражат керек. Ол ақшаны табу үшін жаңа бизнес бар, басқа бар деп шын айтқан кезде семьяға, ата-анамызға көңіл бөлуді кезде ұмытып кетіп жатқан жағдайлар болып. Біз пойызымыз бірнеше рет өзгерді дизайн себебі. Арзан жасатқан кездер болды. Тез жасайды кей жерлерде, кей жерлерде ұзақ жасайды деген сияқты. Қазіргі белгілерде біз Краснодардан жасатып жүрміз. Үлкен компания белгілермен айналысады. Аса, Fight Nice белгілерін жасайды сол жерде. Соңғы белгілерде әдемі шыққан, бағасы да арзан емес. Қазір сөйлеп аламыз. 2,5 мың доллар бір белгі тұрады бағасы. Мысалы 10 жылда бізде Азақ белгі ойнатылды. Оның да бір себептері бар. Негізі белгіге лига деген әр салмақта бірнеше спортшы контрактіде отыру керек та, солардың ішінен қатарынан 4-5 жекпе-жекті жеңген спортшылар белгіге таласады. Енді біз қазіргі уақытта белгіде гран-при ұйымдастырып, 8 спортшы ішінен чемпионы сол белгіде отады. Болмаса бір қалбашып айтты кәдімгідей бірнеше жекпе-жекте көзге түсіп, үлкен жетістікке жеткен мысалы Артем Резников бізде Алашбай чемпионы болған, Евгений Гембертин, сосын Грецияның спортшысы Ерлан Пембет болған кезде Алашбай чемпион болды. Одан кейін американдық Кевин Крум деген спортшы болған, ол Алашбай чемпионы болды. Одан кейін малайзиялық спортшы болған Асланбек Тоқтабай болған, Палач деп аталатын аттарын ұмытып қалдым қазір. Сондай біздің Алашбай чемпиондары Қуат Хамитов, Қайрат Ахметов деген сияқты санаулы енді есте. Гран-при чемпиондары бізде Шыңғыс Қайранов, гран-при чемпион Мұқағали Несіпбаев, одан кейін жақында болған Олбақты Солжабай деген спортшылар Алашбай чемпиондары болды. Енді Алашбайға келген уже тоже. Он же болды ғой, как Ашқаннан бері. Алашбайда жүрміз. Данияр, үлкен рахмет. Солай жекпе-жектер болған, сол жекпе-жектерден Данияр аға көріп бізді шақырған. Сол рахмет большой Данияр аға, от души вам. Желаю клубу Алашбай процветания. Поздравляю с праздником, с таким десятилетием. Я думаю, мы отметим этот праздник новыми победами в 2022 году. У Алашбайда будет много побед. Я это желаю, и мы будем стараться это сделать. Келесіні өте қызықтар көп болады деп ойлаймын. Келесіні біз қайтадан екінші бір не бар. Жаңадан ашқан Алашбайды мен өте жаңадан үлкен турнирлар өткізіп, келесіні әлдеқайда көп шоулар жасаймыз, өте қызықты бойлар жасаймыз. Келесі жылы мүмкіндік болса, мүмкін бір жақсы белгілер сырттан алып келеміз деген ойларымыз бар. 12-ші желтоқсанда өтетін жарысты қолдан келсе жақсы дайындық жасаудамыз. Қызық бір көп осындай үлкен турнирлар қазіргі кезде жасауда оңай болмай кетті, себебі байестер көп болғанмен қызықты тартысты жекпе-жектер қазіргі уақытта жасау өте қиын. Енді Алашбайдың 10 жылдағы жеткен жетістігі бізде міндетті түрде тартысты жекпе-жектер болды. Міндетті түрде. Өтетін жері Алматының орталығы Балуан Шолақ спорт сарайында басталуы 18:00-де.
12-ші желтоқсан күні өтеді. Ұзын саны 10 кездесу болады.